Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Алматы облысында 2020 жылдың басынан сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаментінде 54 қылмыс тіркелген. Оның 42-сі жемқорлыққа қатысты. Сала мамандары осы жөнде Антикор Лайф онлайн брифингінде мәлімдеді. Жалпы алғанда 50-ден аса қылмыстың 46-сы ауыр және аса ауыр деп танылған. Осы күнде аяқталған істер бойынша залал 1,1 миллиард теңге көлемінде болып тұр. Оның 853-те 4 миллион теңгесі қайтарылса, 262-де 2 миллион теңге мүлікке тыйым салынған. Жемқорлық қылмыс жасаған үшін қылмыстық жауапкершілікке 22 адам тартылған. 9 адам басшылық қызметте болған. Бұл қатарда облыс, аудан және ауылда қызмет істегендер бар. Негізі департамент қызметкерлері заңды белшесінен басқандарды ғана құрықтамай, оның алдын алу бойынша көп жобаларды жүзеге асып жатқанын айтады. Айта кетейік, жемқорлыққа қарсы күрес мамандар аптасына 3 рет әлеуметтік желілерден тікелей эфирге шығып, атқарылған жұмыстар жөнінде баяндап тұрады. Агенттіктің тапсырмасына сәйкес бүгін барлық біздің агенттіктің жалпы департаменттің жұмыстары онлайн формат көзге ауыстырылған болатын. Бүгінгі біздің жұмыстарымыз аптасына 3 рет осылай 11-ден 12 сағат аралығында шығып отырамыз. Барлық жұмыстарымыз қазіргі жаңа жоба бұл Антикор Лайф деп аталады. Бұл жобада біз өзіміздің жұмысымызды онлайн форматта барлық жаңа атап өткен жобаларды біріктіре отырып, халықтың бар сұрақтарына осы онлайн форматта Антикор орталығында жеткізуге тырысамыз. Талдықорған Өскемен тас жолының құрылысына жауапты компания Алакөлдік 526 азаматты тұрақты жұмыспен қамтыды. Айта кетейік, республикалық маңызы бар тас жолдың құрылыс жұмыстары 2018 жылдың жазында басталған. Ұзындығы 313,5 шақырым. Ескелді, Ақсу, Сарқан, Алакөл ауданының шекарасын басып өтеді. Ауданға қарасты 79 шақырымды 4 учаскеде қазір құрылыс жұмыстары қызу. Мамандардың айтуынша, City Construction компаниясы мемлекет басшысының мәлімдемесіндегі тапсырмаға сай жұмыспен қамтудың жол картасы аясында басқа да жергілікті тұрғындарды жұмыспен қамтымақ. Жұмыс кестесі таңғы сағат 7-ден, кеш сағат 6-ға дейін, күндіз сағат 12-ден 1-ге дейін 1 сағат үзіліс. Жұмысшылар қызметке орташа жалақысы 150 мың теңге болып отыр. Қазір жазғы сезонға құдай қалса қосымша тағы да 300 адамға дейін жоспарлаудамыз ауылға жұмысқа. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж-тәжалын бүгінгі күні 1,5 миллионнан аса адам жұқтырған. Дүниежүлік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 89 мың адамның өмірін жалмаған, ал қауіпті кеселден 332 800-ы айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһан бойынша мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 200-ден аса елде тіркелген, негізгісі ақш елі. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 18 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 555, Қырғызстанда 280, Ресейде 10131 жағдай тіркелген. Ақшта індеттен көз жұмғандар саны рекордтық көрсеткішке жетті. Бір тәулік ішінде коронавируста 1736 адам көз жұмды. Құрама штатта 450 мыңға жуық тұрғын коронавирус жұқтырған. Оның шамамен 14 мыңы індет құрбандары. Мұнда аурулар қатары күн санап мыңдаған адамға артып жатқандықтан ауруханалар оларды қабылдап үлгермей жатыр. Науқастардың бір бөлігі енді шіркеуге орналастырыла бастаған. Мәселен, Нью-Йорктегі Иоанн Богослов кафедралық шіркеуінде арнайы 9 шатыр құрылып жатыр. Оған 200 науқас сияды. Тесла компаниясы сәуірдің 13-нен бастап қызметкерлерінің жалақысын 30%-ға қысқартады, ал жұмысшыларының біраз бөлігін ақысыз демалысқа жібермек. Шара коронавирустан компания зауыттарының жабылуына байланысты қабылданған. Бірлестік шешім 2-ші қаржы тоқсанының аяғына дейін созылатынын айтады. Жалпы Тесла өз жұмысын мамырдың 4-ті күні қайта бастауды көздеп отыр. Айта кетейік, ақшта коронавирустың таралуына байланысты көлік сатып алушылар саны күрт азайған. Үндістанның Хайдарабад көшелерінде коронавирус тәрізді көлік пайда болды. Жергілікті өнертапқыштар тұрғындарға карантин режимін сақтауға жеттігін осылай ескерткісі келген. Бұл бір орындықты көлікті мотороллердің көмегімен жасады. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы.
Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 37 адам тіркелді. Олардың 13-ші Ақмола, 12-сі Қызылорда, 3-і Атырау облыстарында. Алматы қаласында 1, Шымкентте 4 адам тіркелген. Қарағанды және Батыс Қазақстан облысында 2 азамат қауіпті індетті жұқтырды. Жалпы бүгінгі күнге қауіпті індетке шалдыққандар саны 764-ке жетті. Олар қажетті ем шараларын алып жатыр. 55 науқас бұл дерттен сауығып шықса, 7 адам көз жұмды. Елдегі коронавирус жағдайына байланысты областағы адвокат, психолог, медиаторлар тәулік бойына, яғни 24 сағат қызмет етуге дайын. Олар халық үшін онлайн түрде жұмыс істейтін болады. Төтенше жағдай жарияланғаннан бері құқық қорғау қызметтері орталығы 150-ден аса адамды қабылдаған. Аталған орталыққа ең көп телефон қоңырау шалған Іле, Талғар, Қарасай ауданынан түсіпті. Мамандар берілген кеңестің тегін екенін айтады. Құқық қорғау қызметтері орталығына экранда көрсетілген байланыс нөмірлері арқылы хабарласуға болады. Азаматтар көбінесе әлеметтік кеңес 42500 теңге, пособие, алимент, және еңбек қаржы, банктер мәселесімен хабарласып жатады. Сондай-ақ жағдайы төмен азаматтар, көп балалы отбасылар, жалғыз басты аналар көп хабарласады. Біз оларға барынша көмек көрсетіп, сұрақтарына жауап беріп, барлық жағдай жасап жатырмыз. Қазір елімізде төтенше жағдайға байланысты жаттықтырушылар шәкірттерінің шеберліктің қашықтықтан шыңдап жатыр. Солардың бірі қазақ күресінен елімізге еңбек сіңірген жаттықтырушы Ерлан Иманғалиев. Білікті бапкер оқушылармен қатар күрес өнеріне қызыққан тұрғындарға арнап онлайн жүйесінде сабақ өткізді. Ерлан Иманғалиев Талдықорған қалалық қазақ күрес федерациясын басқарады. Оның шәкірттері облыс құрамасының тең жартысын жасақтайды. Сонымен қатар республикалық және халықаралық жарыстарда жүлдесі қайтып көрмейді екен. Қазіргі төтенше жағдайға байланысты балуандардың бабын жоғалтып алмауы маңызды дейді бапкер. Сондықтан осылай әлеуметтік желі арқылы тікелей эфирге шығып, жаттығу өткізе бастапты. Біз қазақ күресінің маман ретінде күреске, төл күресімізге керекті жаттығуларды көрсетеміз. Бұл жаңағы сила упражнение дейді ғой, жүгітпен, гантельмен, гирмен осындай керекті балуанға өте қажетті жаттуларды көрсетіп, спортшыларға емес, жай спортпен енді айналысып жүрген адамдарды ақында осы дене жаттығумен қыздырса болады, үйренсе болады. Ерлан Иманғалиев үйінің бір бөлмесін жаттығу залына айналдырған. Дайындыққа қажет спорт құралдарының барлығын алдырыпты. Онлайн режим бойынша шәкірттерімен байланысқа шыққан бапкер қазақ күресіндегі әдіс тәсілдерді үйде қалай жасау керектігін көрсетті. Жасайды отқан жаттығуымыз бұл гир 16 килограмдық болады, 24 болады, 32 болады, салмаққа қарай. Бұл жерден міне қазір. Бұл көбінесе мына қазақ күресінде енді біз қарсыласымыз жоқ қой, қазір кілем жасайтын үйде жаттығу болғандықтан бұл қарсыласты міне иыққа салып міне арқаға салып лақтырғанда мынандай упражнение міне керек. Бапкердің айтуынша, бұл шеберлік сабағын шәкірттерінен басқа балуандық өнерге қызыққан азаматтар да көре алады. Ерлан Иманғалиев бүгінгі түсірілімді әлеуметтік желі арқылы таратуды көздеп отыр. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз сіздермен қорытынды жаңалықтарды жүргіземіз.